Kapanak! Oy, bul baldızım kezdesti koy kırığında. Yendi şibir şırlayın şi kırığında. Bul kızdı men 15 yaştan bilüşü edim. Ey, balalıkta şalalık bir kılığında. Қайыңдай мүсіні де түзі өліпті. Қара шашын жауыпты ғой бұрымы да. О, қызығы көп қырық жасым құтты болсын. Енді-енді ашылады ау қылығында. Мінезіңде өзгеріп бір қалған шығар. Ашуларың тұрушы еді ау мұрынымда. Ей, қырық жастан балдызым ау шошымағын. Ұламайда шыр бастаған қырығында. Ей, айтпақ шығыр солабайың айтып кеткен. Қыз дегенің қылыға шар қырығында. Ей, қырығыңа қырындап бір келіп тұрған. Бұл жүздеге даяр шығар құрығында. Ей, нарта өкіл, белді бұғып келіп тұрмын, қауға салып кетуге құдығыңа, ей, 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 ей. Ей, бұл балдызы жылдап көрдім, айлап көрдім, сондықтан да маң-маң басып жайлап келдім. Мен айтсасын дегеннен соң шүбірекке құжанымды байлап келдім. Сонда дағы еркек атым бар емес пе? Айтатын бір сөздерімді сайлап келдім. Ей, нарта өкіл, бұл басым бір не көрмеген, арқарлай боп мүйізімді қайрап келдім, ей. Мұна жездім не дейдай, дәмесі жүді зор екен, шүберекке түйілген шығарайым ба жаныңды? Айтатын сөзі көбе екен. Екпіндінің еліне шапалақ деп қояды, бұны қалай жөне екен. Халық өзі қол соқса жүрекке қонар демекен, сұрап алған шапалақ жұдырықпен тең екен. Алла деп сөзді бастаса тіліміз неден жаңылар? Арма деп сөзді бастасақ жырымыз лағыл ағылар. Бүгінгі мынау жиынның ел үшін үлкен мәні бар. Жаңа қорғанның елінде, екпіндінің төрінде, халипадай анаға елі құрмет көрсетсе, оның да үлкен мәні бар. Жұмақ деген ананың табанының астында деген сөздің нәрі бар. Айтысқа бүгін кеп тұрған жалпағайын армысың, бойында қызу қаны бар, кәримадай қызыңның сәлемін ысты қабыл ал. Алдына шығып ел жұрттың алған біз алғыс неше рет, жырқымызын сіздерге ұсынайын кеселеп. Ақыны елдің болған соң айтайын ойды еселеп. Айтысқа бірден көшейін, тартысқа бұрып төтелеп. Біздерден үлгі сөз қалсын, сіздерден болса қошемет ай. Айтуынша бөкеңнің мен қырыққа келіппін, қыздың жасы 18,
жыл өткен сайын соны ұқтым. Сен де бөке білсеңіз, 63 пайған бар жасы қариялыққа жорыттым. Бірақ-бірақ ағайын, 60-тан асқан еркектің голубой көйлек кигенін бірінші рет көріппін. Кәрі биедей, кәрі түйедей жұтынып, түкірігіңді жұтынып, екпіндінің елінде Құдай ау қайдан жолықтың. Арқармын дейді өзінше, тағы да нені бастарсың, иығыңдағы басыңды ақылың дұрыс басқарсын. Мен білетін Бөрібай, жас күніңде білемін, талай-талай қораның құлпын бұзып ашқансың. Ал бүгін сенде қауқар жоқ, қораға барар ауқалы жоқ, мүжіліп біткен мүйізі сен бүгін әрі қошқарсың. Бастадым ғой, жырларымды баста дедің. Жауап берем бұл сөзіңе саспа дедім. Голубойды қаяқтан бір шығардың сен. Өй, бұл сөздерің балдызым ау тасқа дедім. Голубойды тіліңе алғаш алдың сен де. Өй, голубойға құмарлау бір қасқа медің. Көйлегім бір голубой бір болғанымен, нағыз еркек мына менің басқа жерім ей. Оу, халифа ба, бүгін міне хат алып тұр. Жерлестердің жүрегінде жатталып тұр. Аман келді атамыздан ұрпақтары, Құраннан да ұраннан да қаттанып тұр. Өй, екпіндінің маңдай алды қара қызы, бүгін таңда алтылашқа жатталып тұр. Өй, Қызылорда қаласының ортасынан халифа ба көшесі бір атталып тұр. Ей, ау, тойларың ғой қызып кетер бізге кесін, ат терлетіп бізде келдік сізде кесін. Қазақтарда аңқау қалып деп айтады, әй, астындағы атын алтай іздегесін. Ақ көңілден айтайын ши халифаның, ұрпақтар бәрі де жүзге келсін, ей. Әй, сеннен қазір бұндай сөзді күтпеп едім. Мен неменеге жауап таппай бүктелемін. Әй, мен қошқар болсам егер сен тоқтысың, қазір көздеріңді жет келерем. Ой, бір сөз бар ғой, қошқарларды шегіндірме, шегіндірсең жақсылық күтпе деген, ей. Ей, балдызым ау, жалпы балдызы, ей, балдыздар ау, жарамайды осыларың, неменеге жауап таппай тосыламын. Одан дағы тәрбиелі тоқтығысам, бұл қошқарды қораңызға қосып алғын. Әй, өйтіп бүйтіп қораңызға керіп алсам, ендігі жылғы бөйеді қосылар, ей.